Assalamu alaikum. Құрметті мұсылмандар, өтініш біліп жүремге жазыласыздар ма? Қызыл кнопка бар, подписаться деген, соны басып қоясыздар ма? Және де лайк басып қоясыздар ма? 2022 жылы Қадыр түні сәуір айына сәйкес келеді. Орысша апрель. Барша мұсылмандар асыға күтетін қасиетті түнде дұға етіп, Алладан кешірім тілейді. 2022 жылы сәуірдің 28-нен 29-ына қараған түні Қадыр түні болады. Орысшалай айтқанда, апрельдің 28-нен апрельдің 29-ына қараған түні Қадыр түні. Қасиетті Қадыр түні ауыз ашқан уақыттан бастап, сәресіне дейін жалғасады. Мұсылман қауымы үшін ерекше орын алатын бұл түн туралы Құран кәрімнің Қадыр сүресінде толық жазылған. 5 аяттан тұратын сүреде Құранның Қадыр түнінде жерге түсірілгені жайлы айтылады. Сонымен қатар ол мың айдан да қайырлы болып есептеледі. Алланың бұйрығымен жерге түскен Жәбірейіл періште адамдарға қызмет етеді. Қадыр түнінде жел соқпайды, айналада тыныштық орнап, жауын-шашын жаумайды. Бұл түні жерге түскен періштелер тастан да көп болып, олар адамдарға дұға етуге жәрдемдеседі. Қадыр түні ұйқысыз дұға етіп, құлшылықпен өткізген жөн. Ер адамдар мешітке барып, парыз намаздар мен нәпіл, қаза намаздарын жамағатпен бірге оқыған жөн. Ал әйел адамдарға мешітке бару міндетті емес, сондай-ақ Қадыр түнінде садақа берген абзал. Назарларыңызға рахмет. Лайк басуды ұмытпағайсыздар.